Алматы облысындағы Қапшағай су қоймасы соңғы 10 жылда алғаш рет лық толып тұр. Қазір гидротехникалық нысанда 16 миллиард 200 миллион текше метрден аса тіршілік нәрі бар. Негізгі су көзі Қытай аумағынан бастау олатын трансшекаралық Іле өзенінен жиналады. Биыл көктемде секундына 900 текше метрге дейін су келген. Мамандар бұған Тянь-Шань мұздықтарының еруі мен жауын шашынның көп болуы себеп дейді. Соңғы рет мұндай мол су қоры 2014 жылы байқалған. Суару маусымы басталғалы шеңгелді және ақтала алқаптары тіршілік нәрімен қамтылды. Шаруалардың сұранысы бойынша тағы секундына 750 текше метр су жіберіліп жатыр дейді Балқаш Алакөл бассейндік инспекциясының басшысының орынбасары Медет Кәрімжанов. Айта кетсек, өңірде вегетациялық кезең қыркүйектің соңына дейін жалғасады.